Саламатсыздар ма, азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Бүгінгі бас тақырыптар реті мынадай болды. Ұшағы Қара теңізге құлап өлген ресейліктердің мәйіті елге жеткізілді. Жапония премьер-министрі АҚШ пен одақтастығын нығайту үшін тарихи ишара жасап, Пёрл-Харборға бармақшы. Үндістанның меценат бизнесмені 236 жетім қызға той жасап берді. Қара теңіз үстінде ұшақ апатынан қаза тапқан ресейліктердің мәйіттері елге жеткізілді. Ал мәскеуліктер мезгілсіз өлген Александров хорының мүшелерін еске алды. Жексенбі таңертең Қара теңізге құлаған Ту-154 ұшағының қалдықтарын іздеу жұмысына 3,5 мың адам қатысып жатыр. Әзірше ұшақтың бірнеше бөлшегімен 10 шақты адамның мәйіті табылды. Қаза тапқан 92 жолаушының 68-і Сирияға концерт қоюға бара жатқан Александров әскери хорының мүшелері болатын. Апат құрбандарының бірі ресейлік қоғам қайраткері Елизавета Глинка. Марқұмдарды еске алу рәсімі алдымен Сочи қаласында өтті. Елдің көлік министрі Максим Соколов құлаған ұшақтың қалдықтары Қара теңіздің Ресейге қарамайтын тұсында табылуы мүмкін екенін айтады. Ресейде қаралы күн жарияланып, мәскеуліктер хордың негізін қалаушы совет композиторы Александр Александровтың ескерткішіне гүл шоқтарын қойып жатыр. Жексенбі күні Лондондағы үйінде көз жұмды деп хабарланған ұлыбританиялық музыкант Джордж Майклдың фанаттары әншінің үйіне келіп, көңіл білдіріп жатыр. Ұлыбритания астанасының Хэмпстед ауданындағы Джордж Майкл тұрған үйдің ауласына әйгілі соул әншісінің фанаттары гүл шоқтарын қойып, шырақ жағып жатыр. Олар сүйікті музыканттарының 53 жасында дүние салғанына сенбей тұрды. 80-ші жылдары Уэм дуэтінің әншісі ретінде көпшілікке танылған Джордж Майкл кейін композитор ретінде де көзге түскен. Жанкүйерлері Майклдың әндерін тыңдап өскендерін музыкасы үшін алғыс айтуға келгендерін айтады. Ұлыбритания полициясы Джордж Майклдың өліміне қатысты мезгілсіз қаза, бірақ күдікті ештеңе жоқ деп мәлімдеді. Жапонияның премьер-министрі Синдзо Абе желтоқсанның 27-сі күні ақшыға ресми сапар шегетін кезінде 75 жыл бұрын милитаристік Жапония бомбалаған Пёрл-Харбор әскери аймағына бармақшы. Бұл мекенге Жапония жетекшілері 51-ші жылдан бері аяқ баспаған. Биылғы мамыр айында АҚШ президенті Барак Обама Хиросима қаласына барып, атом шабуыл құрбандарының ескерткішіне тағзым еткен. Рейтерстің хабарлауынша, енді дәл осындай тарихи ишараны Жапония премьері Синдзо Абе жасамақшы. София университетінің профессоры Коичи Накано, Абе ғана емес, Жапонияның тұтас сыртқы істер министрлігі жаңадан сайланған президент Дональд Трампқа екі елдің мықты одақ екенін көрсету үшін жанталасып жатыр дейді. Сайлауға дейін Трамп Жапонияға қатысты АҚШ әскерін ұстау ақысын көбейту және транс-тынық мұхит әріптестігінен шығу мүмкіндігі туралы пікір айтып қалған. Ал Абе президент сайлауынан соң Трамппен кездескен алғашқы шетелдік жетекшіге айналып, бетпе-бет келіссөз жүргізіп үлгерген. Енді Пёрл-Харборға бару ниетін жариялады. 41-ші жылы желтоқсанның 7-сінде жапониялық әскери әуе күштері тынық мұхитындағы АҚШ-тың базасына тұтқиылдан шабуыл жасап, 2000-нан астам әскери қызметкерін өлтірген. Токио Пёрл-Харбор шабуылына қатысты, ал Вашингтон Хиросима трагедиясына байланысты кешірім сұраған емес. Ирактағы АҚШ әскерінің қолбасшысы жуыр күндері Мосул қаласындағы Даиш содырларының позицияларына жаңа шабуыл басталатынын ескертті. Екі айдан бері жүріп жатқан Мосулды қайтару операциясы кезінде Ирактың арнайы жасақтары Ислам мемлекеті діни ультрарадикалдар ұйымы бекінген қаланың негізгі шығыс бөлігін азат етуге кіріскен. Бірақ содан бері алға көп жыл жиялмай тұрып қалған еді. Екі апта бұрын сауытты ұрыс көліктері бар федералдық полиция Мосулдың оңтүстігінен шығып, шығыс бөлігіндегі әскерге қосылған. Соңғы уақытта коалиция әскері исламшыл экстремистердің қарымта шабуылдары кезінде айтарлықтай шығынға ұшыраған. Мосул түбінде орналасқан америкалық әскери базаның қолбасшысы подполковник Стюарт Джеймс жуыр уақытта Мосулдың шығысына енді кіру үшін жаңа операция басталатынын айтты. Екі жыл бұрын содырлардың қоластына қарап қалған Мосулды желтоқсанның соңына дейін толық қайтару мүмкіндігі әзірше жоқтың қасы. Желтоқсанның 25-сінде Үндістанның Сурат қаласында бір меценат бизнесмен жетім қыздың тойын да жарқыратып өткізуге болатынын көрсетті. Кәсіпкер 236 жетім өскен қалыңдықты ұзату тойын бір уақытта бір орында жасап берді.
236 күйеу жігітпен қалыңдық Гуджарат штатындағы Сурат қаласында бір уақытта неке қиғызып той тойлады. Асыл тастар сатумен айналысатын жергілікті кәсіпкер Махеш Савани ұзату я үйлену тойын жасауға жағдайы жоқ жетім өскен қалыңдықтардың бар шығынын көтеріп алған. Савани мұндай сауапты іспен 2008 жылдан бері айналысып келеді. Содан бері 600-ден астам қыз ұзатқанын айтады. Жексенбі күнгі тойға бизнесмен 1 миллион ақш долларынан артық қаржы жұмсаған. Той шығынынан бөлек ол әрбір қалыңдыққа жеке-жеке қымбат әшекей мен ақшалай сыйлық тапсырды. Неке қию рәсімі кезінде әрбір жұптың өз ұстанатын дініне сәйкес рәсім мен ғұрып жасалды. Саванидің сөзінше олардың көпшілігі хинду, бесеуі мұсылман, біреуі христиан. Дүйсенбі бүгінгі дүниенің дидары осындай болды. Тағы жүздескенше күн жақсы.